Сәлем, Мико. Мен бүгін не істейтінімді білмеймін, балконда тұрмын. Ауа райы қара, табиғат қара, солай тұрмын. Үй, тоқта, не дауыс шығып тұр? Не дауыс? Түсінбедім. Тоқта, не дауыс? Ей, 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 метеорит па анау құлап отырған? Ё-моё, метеорит болды ғой мынау құлаған. Тез, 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 кеттік. Ё, метеорит құлады ма менің көзімше? Жарайды, кет, жарайды, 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 кеттік, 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 кеттік. Ё-моё, метеорит мына жақта құлады. Потом қазір бір көрші үйден арт жағында құлатсақ та, жақын болса, ё, кайф болады. Хей, сәлем, сіздермен Мико және Рекс. Рекс, айттым ғой, столды жинай салшы деп. Ё, не тыңдамайсың? Жарайды, жарайды, қазір мен келем тез. Ема, құр видео қосып қалдым, сразу метеорит құлағанын көзе түсіріп алдым ғой. Е, тез мына есік жабыл, опа, жабылды. Оңға бұру керек сияқты, е, оң жаққа сияқты, е, оң жақта или бар ма? Ай, қазір көре салайық. Ой, мына көршілер ғой, заборлар бар. А то мына кете берейік солға, солға бұрыламыз. Қазір мына заправканың оң жағына бұрыламыз и потом бүйтті түзу, сразу оңға бұру керек. О, міне, жолдар бар. Ё, бір ыстық болып отыр ғой, сол жағым ыстық болып отыр. Ё, қайда ол? Ыстық болып отыр қатты. Ё-моё, қазір мына жақтың жерінде ыстық жанып тұр. О, міне, е, метеорит! Е, бой, кайф, кайф, кайф! О, тез, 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 мына ағаштардың арасына өтіп кетейік. Е, метеорит десек те болады ғой, метеорит, е, метеорит. Ё, достар, қараңдар, метеорит тауып алдым, прикинь. О, жарайды, барып көрейік ішіне, бүйтті ішіне. Ай, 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 кроссовки бар зато, етік, етік. Е, о, не зат мынау? Где-то ала салайықшы, не зат мынау? Ой, ё-моё, ыстық па мынау? Тез, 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 тартып тастау керек, тартып, тартып. Ух, ух, қарға жағылып қалсын пока что бүйтті. Эх, болды, суды так ала салайық. Ух, жарайды, қазір суды да, болды, су, су болды сияқты, болды, алайық. О, міне, суды. Жоқ, қолымда бірінші рет метеорит ұстап тұрмын, метеорит, достар, прикинь, метеорит ұстап тұрмын. Е, қызықты зат десек те болады. Е, метеорит болды, барып қазір Рекске өтіп, мына 50 000 теңге ала аламын ғой мынаны, метеоритті сатсам. Е, болды, кеттім, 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 тез, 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 тез барып сатып тастау керек. Бір Рекске мақтанып алу керек барып. Е, бір әлі тез, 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 тез Рекске бару керек. Е, достар, көрсем, 50 000 тұрады ғой мына зат. Ё, 50 000 теңге, ё-моё, тез көрсек. Ё, ё, кеттік, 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 кеттік. Оп, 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 оп. О, че там, Рекс, қара, менің қолымда метеорит тұр. Е, бірақ сен сөйлей алмайсың ғой. Міне, көрдің ба? Е, метеорит десек те болады. О, енді 50 000 теңге ала аламыз бір Каспийде деп жатсың. Мен Миколды және Рекс және метеорит десек те болады. Ё-моё, қызықты, қызықты болды. Пока, пока.